Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Бүгінгі тақырып әлем тарихындағы ең құпияға толы тұлғалардың бірі Шыңғыс хан туралы болады. Құрметті достар, бірден сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Осы Шыңғыс ханды кейбір тарихшылар қазақ дейді, ал кейбіреулері керісінше оны жоққа шығарады. Ал сіздерде мүмкін бір дерек бар шығар. Комментарий бөліміне міндетті түрде өздеріңіздің бір деректер болса, астына жазай отырыңыздар. Өзінің ерекше көрнекті қасиеттерінің арқасында майталман әскери стратег, тамаша дипломат және саясаткер, ұшқыр ақыл адамдар психологиясының білгірі, еркін қаттылығы, қол астындағыларға қатаңдығы мен жомарттығы ол жарты әлемді жеңіп алды. Алыс шығысты, Орта Азияны және Еуропаны біріктірді. Еуропалықтар үшін ол жабайы, қатыге шапқыншы, ал шығыста ұлы Моңғол империясының негізін қалаушы, әскери өнер данышпаны, адамзат тарихында ең үлкен империя құрушы. Шыңғысхан 1150 жылы Есугей батырдың отбасында туған, әкесі 9 жасында татарлардың қолынан қайтыс болады. Шыңғысханның негізгі шын есімі Тимучин. Әкесі татар тайпасынан шабуыл жасап, Тимучин деген батырды қолға түсіреді. Сол кездері дүниеге келген баласының батыр есімін береді екен. 1206 жылы барлық моңғол тайпаларының басы қосылып, ұлы моңғол империясы құрылады. Оның ұлы ханы болып Шыңғысхан сайланды. Империядағы ішкі саясатқа келетін болса, Шыңғысхан мемлекетті басқару үшін бір орталыққа бағындыруға күш салды. Түркі моңғол тайпаларын маңдық деп аталатын әскери әкімшілік бөліктерге бөлді. Мемлекеттің басты заңы жасақ, яғни яса деп аталады. Бұл екі бөлімнен тұрған. Бірінші бөлім Шыңғысханның өзі айтқан нақыл сөздері мен ел басқарудағы кейбір басты мәселелер жөніндегі шешімдерден тұрды. Екінші бөлім әскери азаматтық істерді орындауға жалпы заңдар мен оларды орындамағандарға жазалаудың түрлі ережелерінен құралды. Жасақ бойынша үкімет билігінің жоғарғы органы құрылтай болды. Ол жылына бір рет жаз айында шақырылды. Онда басты мәселе алдағы болатын соғыстың жоспары талқыланды. Әскерде өте қатаң тәртіп орнатты. Сәл кінәлі немесе қорқақтық көрсеткен әскери адамдар өлім жазасына кесілді. Шыңғысхан әскери стратегия мен тактикада мұқият барлау, жауды жекелеп талқандау, тұтқиылдап шабуыл жасау, дұшпанды алдау үшін арнаулы отрядтардан тосқауыл қою, қыруар атты әскерімен маневр жасау тағы басқа әдістерді қолданды. Ұлы ханның жорықтарымен жаулап алған жерлер туралы айтатын болсақ, 1207-1211 жылдар аралығында Шыңғысхан Сібір мен Шығыс Түркістанды, буряттарды, якуттарды, ойраттарды, қырғыздарды, ұйғырларды бағындырды. 1211 жылы Цин мемлекетіне жорық жасады. 1215 жылы Бейжіңді алды, 1217 жылы солтүстік Қытай түгел Шыңғысханның билігіне көшті. 1219 жылы Корея патшалығы Шыңғысхан әскерлеріне тізе бүкті. Моңғол әскерлерінің солтүстік Қытай мен Корея патшалығына жорықтарын ірі қолбасшы Әмір Мұқылы Гауин Жалайри басқарды. Қытайға қарсы шабуылдан кейін Шыңғысхан әскерлерінің бір тобы 1218-19 жылдары Жетісуды, 1219-21 жылдары Қазақстан мен Орта Азияны жаулап алды. Татарларға қарсы жорық туралы айтатын болсақ, 1202 жылы Тимучин татарларға қарсы жорыққа аттанды. Ол жорық алдында шайқас кезінде түскен олжаны иемденуге тыйым салып, оларда кейін шайқастан кейін бөлісу керектігі жайлы бұйрық берді. Қатыгез шайқаста Тимучин жеңіске жетті. Шайқастан соң Тимучин кеңес шақырды. Кеңесте бойы белден төмен балалардан басқасын барлық татарлардың көзін жоюға шешім қабылдады. Мұндай шешімге себеп болған жағдай кезінде татарлардың моңғол билеушілерін аяусыз өлтіруі болды. Әсіресе Тимучиннің, естеріңізге сала кетсек, әкесін өлімі. Басып алынған жерлерді Шыңғысхан ұлыстарға бөлді де ұлдарына үлестіріп берді. Жошыға Ертістен Орал тауына дейін, одан оңтүстікке қарай Каспий теңізі мен Арал теңізіне дейін жерлер. Орта Азиядағы иеліктерінен солтүстік Хорезм мен Сырдария аймағы Шағатайға, Жетісу, Қашқария, Үгедейге, батыс Моңғолия мен Тарбағатай аймағы берілді. Төле өлкесінің ұлысы Моңғолияның мұраға алды. Тағы бір қызықты факт, Хорезм империясы кезінде ірі мемлекет болған, алайда Шыңғысханның әскері халықтың 4/3 бөлігін қырып тастаған. Ирандықтардың халық санын 700 жылдан кейін әрең дегенде қалпына келтірген.
Шыңғысхан 1227 жылы 65 жасында көз жұмған. Оның не себепті қайтыс болғанын ғалымдар әлі зерттеу үстінде. Бір нұсқа бойынша оны тұтқынға алған Қытай ханшайымы өлтірді десе, екінші бір нұсқада жаудың жебесі тиіп ол аттан құлап өлген деседі. Ұлы қолбасшының қайда жерленгенінде жұмбақ күйінде қалған. Бір аңыз бойынша ол ыстық көлдің түбінде көмілген екен. Құрметті достар, бүгінгі тақырып ұнаса лайк басыңыздар, астында комментарий бөліміне міндетті түрде өздеріңіздің ойларыңызды жазып отырыңыздар. Тарихқа сіздер жақсы көреді. Сау болыңыздар. Тарих ағай.